Сәлем достар, біз бүгін шербек ойын ойнайтын боламыз. Ендеше кеттік. Іштей кірдік. Іштей кірдік. Енді мен сіздерге арнайы осы видеоны түсіріп жатқан соң, барынша ұзын болуға тырысамын. Ой. Мені уже біреуін өлтіріп алдым мен. Опа. Енді бірінші уровеньға жетпесем де бір 10-шы уровеньға ма жететін шығармын. Мен өйткені бұл ойыннан ой, слабый ойнаймын. Бұл ойынды слабый ойнаймын. Әне көрдіңіздер ғой, уже ұтылып қалдым. Ей, жесі. Ох. Опа. Қазір ұтуым керек мен жерде. Ұтып алайын. Ой, бір. О, мына жерде тамақ жатыр екен ғой. Осылар бар ғой, қызық. Мына кішкентай тамақтарды жеп өспейді де, біреуді өлтіруге жүреді сразу. Мынадан да өсесің ғой, жесең. Өстіп тез жүре береміз. Опа. Мына өлтіріп алу керек. Ұзынырақ екен кішкене. Ой, өлтірем деп өзім өліп қалдым ғой, ё-моё. Бүйтіп басында айланып тұру керек. Әні көрдіңіздер ме? Ой, кетей. Кетей. Ә. Мен тамағым жеуге болмайды, әйтпесе өлесіңдер. Деп қазір өзім өліп қалмасам болды. Опа, бүйтіп тез тез жүрейік. Тағы да біреуді өлтіру керек. Ой, ой, ё-моё, бір. Өлтіре алмай қалдым. Ана Мақсат Кезет деген барады да, бітті прямо өзі соғысады, бірақ анау өліп қалады ғой. Соны түсінбей жүрмін мен. О! О, о, о. Бүйтіп, бүйтіп қысып былай жеп аламыз. Мынаны өлтірейін ба? Өзім өлтіргім келіп тұр мен. Деп өзім өліп қалдым. Қалай өліп қалып отырмын мен? Ы? Бұрында нормально ойнаушы едім. Бұрында болғанда енді видео түсірмеген кезде нормально ойнаймын ғой. Или видео түсіріп жатырмын да, білмеймін неғып слабый ойнап жатырмын. Соны түсінбей тұрмын мен вообще. 10-шы уровеньға барам деп ойлап жатсам. Мына өлтірем. Ой, бір. Егер де сіздерге осы ойын қызық болса, өздеріңіз де көшіріп алсаңыздар болады. Play Market'те шербек деп жазсаңыздар шығады. Ой. Тағы да кіреміз. Айналып тұрайықшы. У-у-у-у-у-у. Біреуді өлтірген деп тұр бар ғой мен. Ой. Ой, кімді өлтірсем екен? Ох, мә. Жеп алайық сен, е. Құтырмаса, е. Айттым ғой, мен тамағым кім жейді, сол өледі деп. Опа, ұзын келе жатыр екен ғой. Мен сияқты ғой бірақ мынау. Ух. Кәдімгідей қалың болып кетті ғой, е. Опа. О-о-о-о-о-о. Осы кішкентайлар опасный бар ғой. Соларды өстіп өлтіріп тастау керек. Аты, бүйтіп артта жүріп келе жатқан кезде резко қатты жүріп саған қарай айналып қалса, болды, өлесің. Осы өлтіргенді жақсы көремін мен бар ғой. Бірақ өзім өліп қалмасам болды да. Өстіп қоршап алам. Ақырындап қысам, потом бүйтіп қысам, ақыр соңында өзі-ақ өледі. Айттым ғой. Айттым ғой. Давай, тез жүрейік. Опа, бері кел, өзің келдің ғой. Қоршай алмай қалдым. Опа, өзің келдің ғой, ә? Енді қоршаған кезде сразу өліп қалды ғой. Опа, сен де өзің келгің келіп тұр ғой, ә? О, мә. Қазір сен де өлесің. Ой. О, өлді. Сен чё-то, чё-то, чё-то құтырып жүрсің ғой. Мына екеуін сразу қоршап алайын. Кетейік. О, тамағын жеп-жеп аламыз. Тұрыңдар, ей, мен тамағын жемейсіңдер. Давай, қыс, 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 давай, қорша, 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 қорша. Опа, давай, бит қысамыз. Давай, қыс, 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 давай, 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 давай. Сен де бір орында айналмай жүрсей кішкене. О, молодец, мен айтқанымды тыңдайды өзі. Ой, мә, үлкен болған бір жаман осы ғой. Кішкентайлармен сыймай жүресің. Ой, жоқ! Үлкен болып ұтылып қалғанымды қараңдаршы, достар. Осы үшін аямай лайктарыңды басып, каналға подписаться етіңдер. Өтініш. Мә, бір. Ұзын болып ұтылып қалғанымды қарашы. Ана Мақсат кезет вообще екінші уровеньнен ұтылып қалды ғой. Екінші уровеньға жетіп тұрып ұтылып қалды ғой. Зыпылдап тез жүрсең, біреуді өлтіріп алуы мүмкін. Ой. Блин, достар. Дұрыс емес деп қойдым мен. Кешіріңіздер. Біз қайтадан кіре саламыз. Ничего страшного. Міне, достар, кірдік. Ойбай, ойнайтын боламыз. Просто ана онлайнға басылып кетті де. Опа. Кіреміз, так. Так. Достар, жалғастырамыз. Опа. Опа, қоршап аламыз. Чё-то мен енді мықты ойнай бастадым ба, бір бәле болып отырмын ғой. Қоршапты. Ой! Мә, өйтіп айтпауым керек еді бар ғой бағана. Осы үшін аямай лайк басайықшы. Өтініш. Опа, опа, опа. Реклама болып кетеді, бірақ кейбір. Дай кіреміз енді. О! Мен тамағым жеме. Айттым ғой, мен тамағым жеген біреу өледі деп. Сендер қай құлақтарыңмен тыңдайсыңдар, қоясыңдар. Сөйтіп біреуді мазақ қылып қазір өзім өліп қалмасам болды. Деп кішкентайын дәу жерге қоршаймыз деп бірақ жұта саламыз. Мен вообще енді жыным келе бастады, чё-то. Ой, ё-моё. Е? Қалай? Өзі келді ғой. Мен қарама-қарсы келдім. Ой. Бүйту керек как. О! Мен тамағым жемейсің. Айттым ғой, мен тамағым жегендер өледі деп. Тағы кімнің өлгісі келіп тұр? Ой, өзім өлгім келіп тұр екен ғой. Байқамай қалыптым ғой. Аузымнан шығып кетті ғой есіне. Оянып кетіп өлтіре саласың. Ей, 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 ей. Мынаны өлтіре алмай жүрмін, бар ма? Бері кел. Ой, бір мен неғып слабый ойнап жатырмын, достар. Кажется, сіздердің поддержкаларыңыз керек маған, бір каналға подписаться етіп, колокольчикті басып, лайк бассаңыздар болды. Маған соның өзі поддержка. Сіздер чё-то поддержка бермей жатсыздар ғой деме. Берсеңіздер поддержка. Өтініш, поддержка беріңіздерші. Мә, мен өзім өліп жатыр екенмін ғой. Давай, давай, кіреміз. Өстіп бір орында айланып тұрамыз да, біреуін өлтіріп аламыз. Ой, че-то кішкене поддержка беріңіздер ғой деймін, ә? Ой, ой, кетейік, құр, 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 құр. Мен тамағым жейін деп келе жатыр ғой ана өзінше. Айттым, мен тамағым жегендер өледі. Че-то кейбіреулер поддержка бермей жатыр. Бұл содан болады, кажется. Поддержка беріңіздерші, пожалуйста. Сол кезде мен ұтылмаймын. Давай, давай, давай. О, кішкене поддержка келді маған. Он деп қоршаймыз. Ой, қоршай алмайды. Ей, бір сен қоршап нем бар еді? Ё-моё. Ам, Құрыңдаршы бар, ё-моё. Мен қазір серверімді ауыстырып алайын. Ауыс, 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 мынау нормально екен ғой, осымен ойнай берейік. Опа, поддержка, поддержка, давай. Давай, поддержка, поддержка. О, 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 ой, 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 скорый ғой мен, геймін ғой. Мә саған. Поддержка келді ғой, иә маған. Ух. Ох, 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 ой, ё-моё. Құрар. Так, жасайықшы бар ғой. Ей, басынан. Мынамен жасайықшы. Мынамен қалай кеткенін көрейік. Что-то нормальный, е? Что-то нормальный. Жоқ, басынан. Мен ГАИ қыламын мен. Мен ГАИ қыламын, мен полиция қыламын. Жол қызметкері қыламын. Басынан қате кетті. Қайтадан қате кетті. О, қате кетпей келе жатыр. Нормальный, нормальный. Болды, осыны таңдаймыз. Давай, кеттік, ГАИмін мен. Ей, қайсысы не бұл, а? Ей, ё-моё. Ей, қайсысы не бұл, а? Правиланы бұзып жіберген, ә? Ұстайсыңдар, ей. Штраф төлейсіңдер, сендер, ей. Мә, мыналар бәрі. Ей, правила бұзып жүр ғой мыналар, ей. Давай-ка ұстаймыз, түрмеге қамаймыз. Бергендер, ей, қайсысы бағана, а? Правила бұзып жіберген деп өзің бұзып аласың да. Құр, е? Сен кімсің, тамағым жейтін, а? Берейінші, сен өлгің келіп жүр ма, е? Ей! Сен менің тамағым жей өле алмай жүрсің бе деп өзім өліп қалған қалай кетті, а? Мә. Тез-тез барып ана тамақ жей аламыз. Так. Енді осы жолы ұзын болатын шығармыз. Хотя бы осы жолы. О. О. Не болып кетті? Ой! Достар, осы менің видео тәмамдалады. Сіздермен болған мен, Сәтен Қуаныш. Видео ұнаса, каналға подписаться етіп, колокольчикті басып, лайк басып, жақсы, жақсы, жақсы комментарийлер жазып кетейік. Сау болыңыздар.